Ғабит Мүсірепов атындағы балалар мен жасөспірімдер театры тұңғыш рет «Алтын Сақа» фестивалін өткізіп жатыр. Балаларға арналған спектакльдер байқауы халықаралық театр күні мен Наурыз мерекесіне орай ұйымдастырылған жас ұрпақ тәрбиесіне бағытталған шара үш күнге созылмақ. Байқау қорытындысы бойынша сынға түскен туындылардың үздіктері іріктеліп, бірнеше аталым бойынша марапатталмақ. «Алтын Сақа» фестиваліне театрдың 7 спектаклі қатысуда. Балаларға арналған қойылымдар бұған дейін сахналанған көпшілікке таныс ертегілермен әлемдік классика үлгілері. Тағылымы мол, тәрбиелік мән зор туындылар қатарында «Алдар көсе», «Маугли», «Алтын мүйізді киік» сынды спектакльдер де бар. Ал фестиваль шымылдығын «Наурыз думан» қойылымы ашты. Театр басшылары «Алтын Сақа» фестивалін республикалық, халықаралық шараға ұластыруды жоспарлап отыр. Театр артистері бұған шын көңілмен, шын ниетпен кәдімгі жақсы дайындықпен қатысайын деп жатыр. 7 спектакль жүреді. Осы демалыс күндері балалардың демалысында залымыз тола, көрерменді жақсы келіп жатыр. Балалар көктемгі Наурыздағы демалысын жақсы өткізсін, қазақ театрымен сусындасын, үлкен бір тәрбиелік мәні бар, дүние көрсін деген ниет.